ал 2025 жылға дейін 1 миллионнан аса жұмыскердің жалақысы көтеріледі. Оның ішінде бюджет саласының 850 мың қызметкері де бар. Сенаттың жалпы отырысында премьер-министрдің орынбасары Ералы Тоғжанов тағы қай сала қызметкерлерінің еңбек ақысы өсетінін мәлімдеді. Оның айтуынша дәрігерлердің жалақысы 320 мыңнан 531 мың теңге. Орта медициналық қызметкерлердің жалақысы 173 мыңнан 250 мың теңгеге өседі. Осы тұрғыда халықтың әл-ауқатын көтеруге арналған жаңа бағдарлама әзірленді. Экономиканың түрлі салаларында инвестициялық жобаларды іске асыру есебінен 2025 жылға дейін 2 миллионнан астам жаңа жұмыс орны құрылады. Оның ішінде өнеркәсіп және кәсіпкерлікте 950 мың, инфрақұрылымдық жобалар шеңберінде 583 мың, агроөнеркәсіп кешенінде 458 мың, туристік салада 59 мың. Атап айтқанда, өнеркәсіп саласында бүгін барлығы 713 жоба жоспарланған, оның ішінде биылдың өзінде 165 жоба іске қосылып, 16 мыңнан аса жаңа жұмыс орындары ашылады.